Маңғыстау облысында күн көзінен қуат алу арқылы электр энергиясымен суыт ұштатын ірі зауыт салынатын болды. Инновациялық жобаны әлемде жасыл энергияны дамытуда тәжірибесі мол ірі халықаралық компанияның бірі жүзеге асырады. Инвесторлар жаңа зауыт құрылысына 85,5 миллион ақш долларын жұмсамақ. Бүгін жобаны дамыту үшін аталған компанияның Қазақстандағы өкілдігімен Ақтау қаласының әкімдігі және ұлттық кәсіпкерлер палатасының аймақтағы бөлімше арасында үш шақты меморандумға қол қойылды. Жаңа салынатын зауыт тәулігіне 150 мегаватт электр энергиясымен 10,000 текше метр тең суын тұштады. Күннен қуаттанатын өндіріс ошағының экологияға емес, экономикаға да пайдасы зор дейді мамандар. Тұштылған 1 тонна судың құны 1 долларды құрамақ. Бұл ауыз су тапшы өңір үшін тиімді баға. Инвесторлар жаңа жобаны 2 жылдан кейін Астанада өтетін Экспо халықаралық көрмесіне қоюды көздеп отыр. Ақтау қаласы қазір 6,000 үстінде микрорайонды дамытып жатыр. Көптеген өндіріс ошақтары ашылып жатыр. Олардың бәріне су керек, олардың бәріне электр энергиясы керек. Елбасы өткенде елімізге келгенде айтып кетті, осы мәселелерді шешіңдер деп. Осыған байланысты біздер инвесторларды тартып, мәселені түбегейлі шешу үшін осындай жобаларды қолға алып жатырмыз. Электр энергиясы су көзінен басқа бұл жер жұмыс орындары ашылады. Жаңа инвесторлардың өздері айтты, жұмыс барысында осы 150-дей адамды жұмысқа қабылдаймыз. Одан басқа жергілікті университетпен жұмыс жасап, ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізеді, жергілікті кадрларды дайындайды. Very innovative technology which allows us to produce. Екі айдың ішінде құрылысты бастап кетеміз. Электр энергиясын өндіретін қондырғын 13 айда құрастырып бітеміз. Ал су тұтатын цехтің құрылысы 15 айда дайын болады. Біз жаңа жобаны жүзеге асыру арқылы Қазақстан президентінің жасыл экономиканы дамыту туралы тапсырмасын орындауға үлесімізді қосамыз. Мұндай зауытты күн көзі жеткілікті оңтүстік Қазақстан мен Қызылорда облыстарында да салуды жоспарлап отырмыз.